Трамвай басқармасызда балларды қуантуға өз үлестерін қосты. Олар ойлау қабілетінде кемшілігі бар балларды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Трамвайда өткен шарада баллар өлең оқып, Аяз атаның дорбасынан сыйлықтар алды. Бұл күні жолаушылардың да көңілдері бір көтеріліп қалды. Қоғамдық көліктегі бұл мереке балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Трамвай басқармасы басшысының айтуынша, мұндай шараларды жиі қолға алып тұрған жөн. Мерекені ең бірінші балалар сезінуі қажет дейді. Айта кету керек, трамвай басқармасы бұған дейін де түрлі науқандар ұйымдастырып келеді. Ко мне обратилась мама. Маған мүмкіндігі шектеулі баланың анасы өтініш тастады. Баласының трамвайға отырып, көріп, қаланы шарласам деген арманы бар екен. Арманын орындай аласың ба деп жүгінді. Неге орындамасқа деп ойладым. Содан кейін бұл ата-ананы және басқа да балаларды шақырдық. Өздерінің әлеуметтік желіде топтар бар екен. Когда обращаются вот такие родители. Мерекелік шараға тәнті болған балалар неше түрлі тақпақтар айтып, Аяз атаның ала дорбасынан сыйлықтарды көптеп алуға тырысты. Сонымен қатар оларға сусындар мен тәттілер, кішігірім ойыншықтар тарту етілді. Ой, молодец какая! Молодец, молодец! Помогать будешь, нет? Обязательно, дедушка! В декабре. Все деревья. Все деревья. Серебре. Серебре. Нашу речку. Нашу речку. Снова сказку. Снова сказку нет? Заночку. Вымостил мороз. Молодец! Обновил коньки, салазки. Қаланың кішкентай тұрғындарының өтінішін жерге қалдырмаған басқармаға ата-аналар да алғыстарын жаудырды. Біз ата-аналар трамвай басшылығына үлкен алғысымызды білдіреміз. Балалар үшін жаңа жыл ұзақ уақыт күткен мереке. Балам көліктерді өте қатты жақсы көреді. Ол үнемі Шырша, Аяз ата мен ақша қарды сұрайды. Мен трамвайда қаланы аралаймыз, сол кезде олар келеді деп түсіндірдім. Балам өте қуанышты. Трамвай көлігімен ойлау қабілетінде кемшілігі бар 17 бала қаланы шарлады. Мұндай науқан 3 күнге жалғаспақ. Трамвай басқармасының Аяз атасы мен ақшақары жаңа жыл түнінде қала тұрғындарын мерекемен құттықтап, сыйлық таратады. Айым Рахмжанова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.